Атырауда тұңғыш рет эко-пункт іске қосылмақ. Бұл жобаны еріктілер қала тұрғындары мен демеушілердің қолдауымен жүзеге асырған. Алмагүл ықшам ауданында орналасқан бұл орталық өлкеміздің экологиялық ахуалын жақсартып, қоршаған ортамыздың тазалығын сақтауға жәрдемдеседі. Оған тұрғындар пластикалық бөтелкелерді, қағазды, картон мен алюминий банкаларды, пластик қораптар мен химиялық қалдықтардың флаконын тапсырып, сол арқылы қаражат та таба алады. Экопункт тұрмыстық қалдықтарды жинау бекеті. Бірінші мақсаты бұл біздің сүйікті қаламыз Атыраудың тазалығы. Екінші халықты осы тұрмыстық қалдықтарды жинау мәдениетіне, бөлек жинау мәдениетіне үйрету. Себебі бұл экопункттың мақсаты тек қана қағаз, макулатура ретінде, пластик, шөлмек ретінде, немесе әйнек ыдыстарды қабылдайды, бірақ сонымен қатар сол әрбір қабылдаған тұрмыстық қалдыққа олар ақша төлейді. Мысалы, 1 килограмм макулатурға белгілі бір сома, тағы сондай сияқты. Біріншіден бұл балдарға ынталандыру, жас балдарға, біздің жастарға ынта ретінде осы қаламызды таза ұстау және банаға айтып кеткендей мәдениетке үйрету, тазалық мәдениетіне үйрету. Экопунктқа тапсырылған тұрмыстық қалдықтар арнайы мекемеде өңделеді. Мысалы, тапсырылған қағаздардан жаңа қойын дәптері, А4 үлгідегі парақшалар жасап шығарылады. Ал күнделікті сусын ішіп жүрген пластикалық бөтелкелерден газ, су жүргізетін құбырлар дайындалады.